Ел жаңалықтарынан бастасақ, 5 маусымға жоспарланған республикалық референдумда 11 миллион 722 мың адам қатысады. Бұл туралы орталық референдум комиссиясының отырысында мәлім болды. Саяси науқанға әзірлік барысы жайлы әріптесін тарқатсын. Республикалық науқанға барлық аймақ әзірлік үстінде. Жергілікті атқарушы органдар учаскелердің дауыс беру күніне дайындығын бақылауда ұстауы қажет. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін инватакси, сурда аудармашы қызметі ұсынылады. Бүгін біз республикалық референдумды әзірлеудің маңызды мәселелерін қарастырдық. Осылайша республикалық референдумды ұйымдастыру мен өткізу жөніндегі науқан жаңа кезеңге аяқ басты. Учаскелік референдум комиссиялары жұмысқа толығымен кірісті. Тыңдалған есептерге сүйенсек, нақты жұмыстар жүргізілді. Жалпы халықтық науқан кезінде ел бойынша 10013 референдум учаскесі жұмыс істейді. Оның 9468-і азаматтарды тіркеу орны бойынша жасақталады. Соңғы ақпарат бойынша референдумға қатысуға құқығы бар азаматтардың тізіміне 11 миллион 722 мың 536 адам енді. Яғни осынша азамат жалпы халықтық науқанда өз дауыстарын беріп, таңдау жасайды. Референдум бюллетендері 28 мамырға дейін дайын болады. Дауыс беру бюллетендері 1% резервпен дайындалады. Яғни 11 миллион 839 мың 700 61 бюллетень жасалады. Республикалық референдум туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңының 27-ші бабына сәйкес дауыс беруге арналған бюллетендерді дайындау тәртібін орталық референдум комиссиясы белгілейді. Учаскелік референдум комиссиялары дауыс беру өткізушілерден кемінде 7 күн бұрын дауыс беруге арналған бюллетендермен қамтамасыз етіледі. Бюллетенге қарындашпен белгі қоюға, сондай-ақ оған қандайда бір түзетулер енгізуге болмайды. Дауыстарды санау жергілікті уақыт бойынша сағат кешкі 8-де басталады. Санау уақыты 12 сағаттан аспауы тиіс. Референдумға республикалық бюджеттен 16,4 миллиард теңге қарастырылған. Оның 21% учаскелердің материалдық-техникалық базасына, қалған 79% референдум комиссиясы мүшелерінің жалақысына жұмсалады.